Сүймей пендені, сүйіп теңгені, көтерген жұрттан биік кеудені. Біздің ауданның барлық әкімі ертегілердің кейіпкерлері. Айтайын енді күш алып мендей, отыра бермей түс алып төрде. 300-ді тонап желаяқ әкім жеткізбей кетті үш әріптерге. Көлтаусар әкім көлді ішіп кетті, сарықтын ішіп оң күшіп кетті. Орнына қаңбақ шал келіп еді, ұзақ отырмай жел күшіп кетті. Маңдайым тауға тасқа да тиді, айтайын деп ем астына тыйды. Анталап келген толағай әкім арқалап кетті 5 қабат үйді. Байлық пен билік жалған десе де, одан да жаман қалған көшеде. Әкімшіліктен зейнетке шықты мыстан кемпірде алдар көседе. Сеніп келеміз ертегісіне, көніп келеміз жер тебісіне. Уәдеде тұрмау, кедейден ұрлау сай келмейді ғой еркегісіне. Біздің ауданды көркем ететін, біздің шалдарды еркелететін, ертек айтпайтын әкім келсе екен, өмірімізді ертек ететін. Біздің ауданды көркем ететін, біздің шалдарды еркелететін, ертек айтпайтын әкім келсе екен, өмірімізді ертек ететін. Ертек айтпайтын әкім келсе екен, өмірімізді ертек ететін.